махаббат, құмарлық жалын, шиеленіс қақтығыс ымыра, екпін қозғалыс үнсіздік және музыка. Екі адамның сыршыл сезімі, тангоны осылай сипаттауға болады. Бұл биді түсіну мүмкін емес, оны сезіну керек. Жұмбағы мен құпиясы мол, ғажайып пен сиқырға толы танго. Біздің бүгінгі бағдарламамыздың кейіпкері осы биге ессіз ғашық жан. Әрине, бізді бұл таң қалдырған жоқ. Өйткені ол аталмыш биді құмарлана билейтін ел Латын Америкада туып өсті. Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге Connecting Cultures бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Диас. Бүгін біз Мексиканың атмосферасын сезінеміз. Осы орайда бізге Артуро Алехандро көмектеседі. Ол Мексикада туылды, Америка құрама штаттарында тұрды. Ал қазіргі таңда Қазақстанда жұмыс істеп жүр. Бізбен бірге болыңыздар. Артуроның биші екенін бірден түсіну қиын. Мен қазір алғаш кездескен сәттегі әсерді айтып тұрмын. Оны көбісі профессор, ұстаз ретінде жақсы біледі. Артуро ағылшын тілінен дәріс береді және танго кештері, яғни милонгаларға жиі қатысады. Қазақстанда тұрып жатқанына 1 жыл болды. Ол біздің елге үйреніп қалғанын айтады. Тіпті ол өзін мұнда жайлы сезінеді екен. Болашақты ойласаң, Қазақстандағы өміріңді қалай елестетесің? Негізінен мен осында қалғым келеді. Ең болмаса, осы елде ұзақ уақыт жұмыс істесем деймін. Маған бұл жер ерекше ұнайды. Сондықтан Қазақстанда тұру мүмкіндігін жіберіп алмауға тырыстым. Мақсатым халқы қонақжай осы мемлекеттің тілін үйрену, қазақ тілінде еркін сөйлеу. Артуро Қазақстандағы тіл орталығының бірінде қызмет етеді. Шәкірттері оның дәрістеріне қатысуға асығады. Артурода тіл үйренушілерге ерекше құрметпен қарайды. Ол дәрістерін ойын түрінде қызықты етіп өткізуге тырысады. Бұл тілді үйренуді жеңілдетіп, дәстүрлі әдістеменің тиімділігін біршама арттырады дейді ол. Қазақстанға келмей тұрып, Артуро Чехия, Польша, Словения, ақш және Ресейде жұмыс істеген еді. At one point, someone offered to do a voluntary teaching voluntarily in Russian. Уақыт өте келе, орыс тілін үйренуге қызығушылығым оянды. Russian lessons right now, like take up some Russians or something. So I looked for help on the internet and Алған білімімді тәжірибе жүзінде жүзеге асыруға, әңгімелесуге болатын адамдарды ғаламтордан іздей бастадым. Қазақстаннан жауап келді. Ол адам ағылшын тілін меңгеріп жүр екен. She was helping me with my Russian, I was helping her with my English for a little bit, and we stayed in touch for 2 years. Осы орайда 2 жыл бойы біз араласып хат алмасып жүрдік. Ол кезде мен Польшада тұратынмын. Демалыс алып Қазақстанға саяхат жасағым келді. Осы орайда елдің бас қаласына билет алып, Экспо 2017 көрмесі өтіп жатқан жерге бардым. And I was very surprised by the city, like the nice buildings, how clean everything is, how kind people are, how welcoming actually. Елорданың әсемдігі, көкпен таласқан биік ғимараттары, көшелерінің тазалығы, жергілікті халықтың қонақжайлығы мені тәнті етті. Адамдармен таныстым, сол арқылы осы оқу орталығына келдім. Through friends to find a school here who might need teachers, and that's how I ended up here. So through this friend of mine. Мексикалықтар Қазақстан туралы естігенде, бұл Кеңес одағының құрамындағы елде ойлайды. Тіпті көбісі одақтың ыдырағаны жөнінде білмейді дейді Артуро. Осында келмей тұрып, Қазақстан жайлы не білетін едің? Бұл елдің мәдениеті мен тарихын зерттедің бе?
is all about. Right, yeah, I did. I actually, well, I told you the story with my friend I met on the internet, and before I met her, I have seen some documentaries. Иә, әрине, мен бұл мемлекеттің астанасы туралы көп оқып білдім. Бәйтерек хан шатыр Ақ Орданың сәулетіне тамсанып достарыма көрсеттім. Менің өнер және дизайн саласына қызығушылығым ерекше. Осы орайда бұл шаһардан әртүрлі дәуірлердің мәдениетінен сыр шертетін таңғажайып ғимараттардың көп екеніне көз жеткіздім. Қазақстан тұрғындары бір емес, бірнеше тілді жақсы меңгерген, және олар өз елін мақтан тұтады. For a while, part of the Russian Empire. And for me, it's kind of fascinating to see a mix of many cultures here, and how the country is, it has different cultures, even languages, two official languages, but at the same time, I feel that there's a sense of unity, like people feel proud of their country, which I think it's very important for a country to move forward. Ал Артуроның отаны туралы айтар болсақ, ежелгі ацтектер мен майя дәуірі, шатқалдар мен кактустар, Кариб теңізі, пираттар мен жағажайлары және 90-шы жылдары барша халық сүйіп тамашалайтын мексикалық телехикаядағы актерлар ойымызға келеді. Айтпақшы, мексикалықтар дәл осы сериалдағыдай аздап аңғал, қызық құмар және барлық жерге кешігіп жүретін адамдар. Алайда олар достықты ту еткен, жылы шырайлы халық дейді Артуро. Иә, мексикалықтар асыққанды ұнатпайды екен. Олар өмірдің ағымымен өмір сүреді, сезімге ерік береді. Бұған дейін әлемнің көптеген елдерінде тұрған Артуро барлық адамдар бір-біріне ұқсас деген ойға келді. Отбасылық құндылықтар, бауырмалдық оған қоса, болашаққа алаңдау, жалқаулық, көре алмаушылық сынды қасиеттер дүние жүзінің барлық адамдарына I'm тән. from Mexico, but I lived in the US. I finished my high school and did my university years. Plus, I'm from the northern part of Mexico. Мен Мексикада дүниеге келдім. Ақшта өмір сүрдім. Мектепті де, университетті де сонда тәмамдадым. Осы орайда мен Мексиканың солтүстік бөлігінде туылғанымды атап өткен жөн. Ол дегеніміз, ақш шекарасынан жаяу жүрсеңіз 10 минутта жететін жер. Сондықтан саяхат жасауда ешқандай кедергілер кездеспейтін. It's very beneficial. Unfortunately, for the past years, in some areas, has been quite dangerous because of some violence. Бір-бірімізге жиі қонаққа барып тұратынбыз. Негізінен ағылшын тілінде сөйлеуіме осы факторлар ықпал етті. Әрине, қазіргі уақытта бұл жағдай өзгерді. Біршама қиындықтар бар екенін жасырмаймын. Әртүрлі себептерге байланысты балалық шағымдағыдай саяхат жасау бүгінгі таңда мүмкін емес. Happening on both sides. It's quite good, yeah. Now, for all of the viewers who still confuse Mexicans with all those Latin American, Мексика Латын Америкасында орналасқан көрермендерімізге айтшы. basically not Latin Americans, right? No, we are. Әрине, 100%-ға толық сеніммен айтамын. 100% Латын Америкасы. Yeah, no, we're 100% of that. Many. Дегенмен халықтың көбі Мексика, Солтүстік Америкаға жатады деп ойлайды. Okay. Right. Geographically, we belong to North America. Right. Yeah, and it's not only in Kazakhstan. Иә, географиялық тұрғыдан алғанда Солтүстік Америкада орналасқан. Менің бір досым бар. Ол Мексика, Оңтүстік Америкада орналасқан ел деп менімен бәстесіп таң қалдырған. America, and I was pretty upset about it because we are. Mexico is not in South America. Бір сөзбен айтқанда, ол Оңтүстік Америка емес. Солтүстік Америкадағы ел. Және сендер Латын Америкалықтар болдыңдар ғой. So it's how can I compare this to? It's like, for example, I would say, I don't know. Иә, Солтүстік Америкада орналасқан ел. Бірақ біз Латын Америкалықтармыз. Осы орайда Түркияны мысал ретінде алуға болады. Ол географиялық тұрғыдан қарасақ, жартылай Еуропада орналасқан емес пе? We are like an ethnicity, Latin American ethnicity, but geographically we are located in North America. Профессор Артуро Алехандро көптеген мексикалықтар сынды жаңа дүниелерді ашуға құштар екенін айтты. Қазақстанға келген алғашқы күннен бастап, ол елдің тарихы, жергілікті халықтың болмысы және мексикалықтармен ұқсас тұстарын зерделей бастады. Сенің ойыңша, Мексика азаматы мен Қазақстан азаматының ұқсастығы неде? Usually, Maybe similarities.
Yeah, I was going to tell you that usually for me it's easier to spot the similarities. Right. Something that I find very, that it's quite similar is... Бір байқағаным мұнда отбасылық құндылықтар деген ұғым бар. Біз үшін де бұл қасиетті ұғым саналады. It says, have my family's coming, you have like 40 people, yeah, so they only have a family. So we do keep family in, it's highly valued in Mexican culture. Біреу Мексикадан отбасым келе жатыр десе, 40 адам келеді деп түсін. Біз осылай әзілдейміз. Қазақстанда да үлкен әулеттер көп. It's very close. We even call them brothers because we don't have it, like a word cousin, we don't have it. Yeah, which for me is very confusing because sometimes people tell me like, oh, my brother, and my brother, and sometimes for me it's like, how many? Сондай-ақ мексикалықтар да ет жегенді ұнатады. And then I realize they're talking about their cousins. Yeah. So, yeah, so that's something that I find quite similar. What else? Because I understand that here in Astana you can find like very cuisines, like Russian cuisine, what else? Chinese. Қазақстанда көптеген ұлттардың тағамдарын ұсынатын мейрамханалар жетерлік. Дегенмен сен мексикалық тағамдарды аңсайтын шығарсың. Mexican food. Not being like an avid Mexican eater. Actually, yes and no. Like I've been out of Mexico for a long time, so at this point I'm kind of used to it. But sometimes like I try to do some what we call quesadillas. Кейде мен quesadilla әзірлеймін. Дүкенге арнайы барып, лаваш, ірімшік сатып аламын да Мексиканың ұлттық тағамын дайындаймын. Оған міндетті түрде түйе бұршақ қосам. So sometimes, and beans are not hard to find here, so there's like the very important for Mexican food is to have some beans in there. So there are like times when I really want a little Mexican thing, and that's the thing I do, cook my quesadilla. That, at least in Astana, because it's the capital, there are a lot of elements that are very similar to other cultures. That's what I've been noticing. I've been teaching in 4 countries now, and the younger generations seem to have a very similar culture and similar mindset because the world is connected. Let's say YouTube, Instagram, so they like the same people, they watch the same videos, and especially if they learn English, they are beginning to speak the same language, right? So I think people who have the access to modern technology. Қазақстанның астанасында тамақтану орындары жетерлік. Ұлттық демалыс күндері мейрамханаларда ас ішкенді ұнататынын байқадым. Мен 4 мемлекеттерде жұмыс істеп көрдім. Осы орайда әсіресе жастар қауымына ортақ дүниелер көп екеніне көз жеткіздім. Олардың өзіндік ерекшеліктері бар. Алайда ұқсас тұстарда жетерлік. Бұл YouTube, Instagram сынды әлеуметтік желілердің әсері болса керек. Ал ғаламторда шектеу мен шекара жоқ екенін білесіздер. Мұхиттың ар жағында тұратын бір адам дәл қазір сіз жүктеген бейнебаянды көріп отыру ғажап емес. Заманауи технологиялар саяхат жасау мүмкіндігі өз елің туралы, оның мәдениеті мен дәстүрі жайлы баяндауға жол ашады. Мен Қазақстанның бірнеше қалаларында болдым. Адамдар басты байлығым отбасым деп біледі. Сондай-ақ көптеген ата-аналар балаларына еуропалық есімдер беретіні мені таң қалдырған жасырмаймын. Catching up with culture in general, but some places have remained traditional. I don't know why that is. Maybe it's because the people there they just want to keep their traditions and they value it more. Maybe it's because cities are bigger. I don't really know what the reason might be, but I've noticed that there are some elements in some places that are equal to other Western nations, I think. Thank you. Бізге уақыт бөліп, сұхбаттасқаның үшін рахмет. Саған да рахмет. Қазақстанда қал, сен керемет адамсың. Рахмет. Сен де алдағы уақытта Мексикаға саяхат жасайсың деген үміттемін. Міндетті түрде. Сау бол. Hope someday you'll visit Mexico then? Yeah, I will. Okay. Yeah. Goodbye.